Белгілі елордалық журналист Қослайф жобасының авторы Айнур Коскинан және медиатор, құқық қорғаушы тілші жобасының авторы Асқар Ақтілеу Ақтөбеде журналистика және дағдарысты коммуникациялар бойынша семинар өткізді. Бұқаралық ақпарат құралдарының әртүрлі салаларында үлкен тәжірибесі бар олар. Жас әріптестерімен өз тәжірибелерімен және білімдерімен бөлісті. Бүгінгі семинар тренингтің үстінде біз дау-дамай және де сезімтал журналистика жөнінде және кризистік коммуникация жөнінде сөз қозғаймыз. Негізгі журналистермен баспасөз қызметкерлерінің арасында түсініспеушілікті қалай бұны жою керек, қалай бір-біріне қадам жасау керек дегенде. Өйткені жалпы айтқанда баспасөз қызметтері журналистерді тек қана беретін ақпарат тек қана журналистке қажет емес екенін түсіндіруіміз керек. Тренингте медиа кеңістіктегі диффамация, желідегі қауіпсіздік мәселелері қарастырылады. Сонымен қатар жала жабу, қорлау адамның өз бейнесі құқығы сияқты ұғымдар туралы айтылды. Кризис коммуникация, әлеуметтік желідегі жұмыс, дау-дамайды шешу жолдары, сосын бір қатар практикалық ойындар болады. Ол ойындар мына қоғаммен, баспасөзбен, биліктің қарым-қатынасындағы шиеленістерді айқындап алып, соны шешуге бағытталған. Жыл сайын мобильді журналистика қарқын алуда. Семинарда олары смартфонға фотосуреттер мен бейнелер түсіруді үйретеді. Композицияның негіздерін көрсетеді. Түсірілім мен монтажға арналған қосымшаларға шолу жасайды.